Электролитик диссоциаланыш 28-чи тест өзбекче топламда, 27-чи тест русча топламда. Сульфат кислота эритмасы сүйілтірілгенде эритма pH қиматы 1,5 марта яки 1-1-лікке орса, дастлабки сульфат кислота эритмасының майлар концентрациясыны хсоблай. Хоп. Сүйілтірілгенде pH қиматы 1,5 марта. Эталик pH қиматы X бұзын. Сүйілтірілгенде бұ 1,5x бөлады pH қиматы, яғни 1,5 марта ортады. 1,5x-тан айырсам x-ні, 1,5x-тан айырсам x-ні 0,5x қолады. Анжы 0,5x 1-1-лікке тең бөліш керек. Демек, x тең бөліш керек 2-ге. X 2-ге тең болса, 1,5 марта ортса, 3 бөлады pH, 3-тан 2-ні айырсам, бұ фарғы 1-1-лік бөлады. Яғни айтып тұр, дастлабки 1-1-лікке орса. Дастлабки кислота эритмасының майлар концентрациясын топинг. Дастлаб 2 болған болса, pH бу водород ионының концентрациясы 10 үсті минус 2 болды, яғни 0,01 болды деген. Водород ионы нымадан қозы болады. Сульфат кислота диссоцияланғанда, альфа 100 берілген, өші үшін 1 босқыш өзі қоя берем. 2 та водород қозы болады, ба сульфат ионы қозы болады. Сульфат ионы қосы бөлады. Мана берді қосы бөген водород ионлар 0,01 бөліш керек. Яни бұ pH-тан келді. 2 мол водород ионы 1 мол сульфат кислотадан қосы бөлады. 0,01 бөлса 0,005-тан қосы бөлады. 2-та 0,5. Енді дастлабки концентрация С вариантке тоғыр келіпті. 0,005 С вариант бөлады.